Кәсіпкерлерден таландыруда алтын сапа байқауының маңызы артып отыр. Себебі соңғы 10 жылдан бері тұрақты өтіп, ең таңдаулы кәсіпорын мен бизнес өкілдерін көпшілікке танытып келеді. Биылдан бастап алтын сапа байқауы мен Қазақстанның таңдаулы тауары көрме байқауының ұйымдастырушысы болып атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы белгіленді. Алматы облысы кәсіпкерлер палатасында өткен брифингте байқауға қатысудың талаптары айтылды. Ең бастысы өнімдер сапалы әрі бәсекеге лайық болуға тиіс, дейді сарапшылар. Қазір аймақта байқаудың облыстық деңгейдегі бәсекелеріне қатысуға 40 кәсіпорын ниет білдіріп отыр. Кәсіпкерлер білуге тиісті тағы бір мәселе тауардың негізін анықтайтын CTKZ сертификаты. Ол шығарылған өнімнің қазақстандық екенін айғақтайтын құжат. CTKZ деген, мысалы, тауардың негізін анықтайтын бірнеше сертификаттар болады. Сол сертификат, мысалы, шетелге шығатын сертификатты, оны ST1 дейді, оригинал дейді, форма А дейді. Әлгі не бойынша, келісім шарттар бойынша шетелге шығатын, мысалы, біздің қазақстандық тавар өндірушілер, мысалы, шетелге шығарса, өнімдерін бізден құжат айтады, алады. Ол бүткіл дүние жүзіндегі сондай норма.